Арай жастар газетінің келесі саны жарық көрді. Бүгінгі саннан оқитындарыңыз ең алғашқы бірінші бетте мезгіл мәселесі жем-шөпті өзге өңірлерге сатуға шектеу керек. Яғни облыс әкімдігі өткен жиында өзге өңірлерде болып жатқан қуаңшылық мәселесін алдын алу, яғни жаз саны, қыс саны, жаз саны деген осы жерде жем-шөп мәселесін өзге өңірлерге сатпай өзіміздің кәдемізге жарату мәселесі көтерілді. Токио Олимпиадасын түнгі күн тұруге айдан астам уақыт қалды. 4 жылдықтың ең айтулы додасы әлемдік пандемияға байланысты 1 жылға шегерілген белгілі. Осы орайда облыс әкімі Бердібек Машбекұлы олимпиадашылар мен паралимпиадашыларға еркін форматта кездесіп, жүздесіп, өте қуанышты жаңалығымен бөлісті. Яғни біздің олимпиада жеңімпаздары мен олардың бапкерлеріне тек қана мемлекет тарапынан емес, облыс әкімдігінің сыйақысы да тағайындалатын болды. Газетіміздің екінші бетінде осы туралы оқуға мүмкіндік бар. Газетіміздің әлеумет бетінде Тараз қаласы жыл өткен сайын тотадай түрленіп жатқан белгілі тағы бір қуанышты жағымды жаңалық. Енді тараздықтан электрлі самокатпен серуендеуге мүмкіндік алып отыр. Бұл шындық деген кезде шаһар үшін үлкен тосын сый, әрі тұрғындарға беріліп отқан бір керемет мүмкіндік. Бұл жерде самокатты алып тұрғындар тек қана серуендеп қана қоймай, жұмыстарға да баруға мүмкіндік бар. Бұл жерде сондай-ақ тұрғындар тарапынан қауіпсіздік мәселесі, одан кейін самокатқа арнайы бір жол салынса деген ұсыныстар айтылды. Нұржан Қадырәлінің мақаласынан осын тереңірек оқи аласыздар. Газетіміздің 6-шы бетінен Айжан Өзбекова баланың тілі неге орысша шығады деген өзекті мәселені көтеріп отыр. Бұл жерде қазір кейінгі таңда қазақи отбасыда да балалар дүниеге келіп жатса, сол отбасыдағы балалар орыс тілде тіл сындыру мәселесі. Бұл жерде логопедтердің жұмысы және де баланы қазақылы ұлттық тәрбиеге баулу мәселесі көтеріледі. Сондай-ақ 7-ші бетте бізде Арай газетінде тұрақты спорт беті беріліп тұрады бір бет. Соған алдымыздағы үлкен Евродода 2021 додасы туралы кең шолу болжаммен байлам жасалған. Сондай-ақ жерлестердің жетістігі, алдағы Токио Олимпиадасы төңірегінде де әңгімелер қозғалған. Енді газетіміздің 45-ші сандағы толық мақалаларды оқығыңдар келсе, осы газеттен оқи аласыздар.